Армысыздар, қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Марлен Айдарханұлы, суырда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бақ қызметкерлерінің кәсіби мерекелерімен бүгін мемлекет басшысы құттықтады. Қасым Жомарт Тоқаев твиттердегі парақшасында журналистердің пандемия кезіндегі табанды қызметтеріне ерекше алғыс білдірді. Бұқаралық ақпарат құралдарының қызметкерлерін кәсіби мерекелерімен құттықтаймын. Жаһандық тұрақсыздық жағдайында, оның ішінде пандемияға қарсы күресте сіздердің қызметтеріңіздің маңызы зор. Қоғамды жаңғыртуға бағытталған мемлекеттік саясатты жүзеге асыруға қосқан үлестеріңіз үшін алғыс білдіремін. Сіздерге табыс және бақ береке тілеймін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Елордадан жеткен Ақжолтай жаңалық. Белгілі журналист Жетісу телеарнасының директоры Серік Әбікенұлы бұқаралық ақпарат құралдары саласындағы президент сыйлығын алды. Мәртебелі марапат ұлттық бақ қызметі мен журналистиканың дамуына қосқан еселі еңбек үшін берілді. Серік Сарбай 2000-2003 жылдар аралығында оңтүстік Астана телеарнасында бас редакторлық қызметте жүріп, Сойыл атты тұңғыш тележобасын жарыққа шығарды. 31-ші арнаның информбюро жаңалықтар қызметінде 6 жыл жетекшілік етіп, осы арнада тарих безбені, тұжырым, кім, ел сойылысынды жобаларды елге ұсынды. Тіл сақшы, пікірлер пирамидасы, тарих таразысы, тағдыр мен тұлға, монолог, болмыс, тыңдашы айналайын бағдарламалары. Қазақ хандығына 550 жылы 40 сериялы деректі циклының және тағы басқа көптеген хабарлардың авторы. Ертең елімізде бұқаралық ақпарат құралдар қызметкерлер күні. Төл мереке қарсаңында жетісулық тілшілер қауымына құрмет көрсетілді. Сенім кәсіподағы облыстық филиал өкілдері халықты ақпараттандырып жүрген азаматтарға алғысын білдірді. 20-ға жуық телеарна газет тілшілері мен таспагерлерге алғыс хат табыстады. Сый-сияпат көрсетті. Олардың әсіресе карантинге қарамастан тынбай еңбек еткендеріне тоқталды. Ары қарай да ақпарат айдарындағы қызметтеріне сәттілік табыс тіледі. Жақсылық болсын, қуаныш болсын, әр осы журналистерге, отбасыларына, дендеріне саулық, қуаныштары көп болсын, қаламдар талмай, өзінің саласына деген жауапкершілікпен қарап, елді ақпараттандырып, осындай күнде, мысалы, енді былай қарапсаңыздар, халық болып бір, мына төтенше жағдай кезінде барлығы бір жақсы ақпарат күтеді. Сол үшін барлықтарыңызға жақсы ақпарат болса екен деп тілеймін. Өмірден өтсе де санадан өшпейді. Бүгін Қазақтың бір туар перзенті журналист Бейсен Құранбектің өмірден өткеніне 40 күн. Жоқтығын айту ауыр, жеткізу қиын. Ел жұрты сағынған көрермені әлі күнге егіле еске алып келеді. Бізде келесі топтамамызды асыл ағамызға арнадық. Үйге келіп шешем айттым, шешеммен қалжыңдаса беремін. Шеше қатқанс кеше алтаптым дедім. Әлің үшін атқа мініп жүр екен, балаларыммен келісіп қойдым. Мен кешім 94-те айыз 90 екен. Жасты ғой енді. Сосын жасы нешеде екен дедім. Серьезный отыр шай. Сосын айттым 90-да екен дедім. Әлі бал екен ғой дейді. Иә, Бейсен Абайұлы риясыз күлдіріп әзілдесе де білді. Жанына жақындарымен кездескен адамына шырайлы шуағын шаша жүрді. Әр уақыт еңсені езгілеген мұңмен өмір сүруге болмайтынын ұғындырды. Тележурналистиканың маңайында жүрген азаматтарға таныстырады, сол кезде мені қызық таныстыратын өзі. Бұл спортшы дейді. Сендер ана түріне қарап ойламаңдар бұның қандай спортшы деп. Бұл спорттың ең ауыр түрімен айналысады дейді. Саңалар күледі енді, ойлаш, ауыр түр деген ауыр атлетика екенде жаңағындай. Саңағы күледі ғой әзілеп. Сөйтсе айтады ол кісі. Сендер расымен күлмеңдер.
бұл спорттың ауыр түрімен айынсат, оның сенде дер кезінде, оның жазғанынан көресіндер дейді. Қалжың адамдар арасындағы ыстық татулық тарттыратын құбылыс. Ол әріптестермен осылай қалжыңдасып, жігерлерін жанитын. Абайұлы ақын болмаса да өлеңді жан жүрегімен оқитын. Жетісулық шайырлардың өлеңдерін көпке ұғындыра насихаттады. Қуаныштан күліп, ойын бір шалқып, билемек. Кеттім мен сосын күнәсіз арман сүйрелеп, қара шашты балақым болып түрекем, қабырғадағы айнаны көрсем үйге кеп. Ақым боп кеттім, ақым боп кеттім, обал не? Болмаймын ба? Жоқ әлде. Ол бес аспап жан болатын. Спорттан да құралақан емес еді. Стол теннисі, шығыс жекпе-жегі, айкидомен дайналысты. Дәстүрлі қазақ әндерін тыңдауды ұнатты. Ұнатып қана қойған жоқ, сол саладағы азаматтарды өзіне шәкірт етті. Бейсен ағамның жүрген жерінде міндетті түрде болса, домбыраның сырнаймен қазақтың әндерін, соның ішіндегі мынау жетісудың әндері керемет шырқалатын. Дәстүрлі әнге қатысты жүрген осында барша азаматты Бейсекең ерекше жақсы көрді. Қай қайсысы болмасын, Бейсекең ерекше көрген кезде құрмет жасайтын. Сендерді қалай елге жиірек таныстырсақ деп осы Жетісу телеарнасында қаншама жобалар ашылды. Қазақ әні, анау балаларға арналған, әр қайсымызға жеке-жеке мынау бейнебаян түсірген, бұл ешқашан қандай облыстарда болмаған. Бейсен Абайұлы Алматы, Астана барса да туған өңірін сағынып тұратын. Сол мекеннің өсіп өркендеуін, дамып көркеюін шын ықыласымен қалады, өз үлесін қосты. Соның бір айғағы Жетісу жеріндегі республикаға танымал өнер азаматтарының әндерін насихаттау еді. Медет Жұмабай, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Біздің Бейсен. Жуырда күллі қазақтың ардаулы Бейсен Құранбек жайлы кітап жарық көреді. Жинақта тірісінде атаңызға айналған тұлғаға арнап жазылған өлең жырлар, қазаны бөліскен көптің көңіл айту хаттары топтастырылған. Көзін көрген, өзін көрген достардан әріптестерінің естеліктері де бар. Кітаптың шығуына Бейсен Абайұлының әріптес достары мен ел шежіре баспасы демеушілік жасаған. Енді елдегі эпидемиологиялық жағдайды бір шолып шықсақ. Соңғы тәулікте індеттің ілмегіне іліккен тағы 569 адам тіркелді. Өсім 2,9%-ды құрайды. Әсіресе Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қалаларында инфекция жұқтыру қарқыны қатты. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 20 мыңнан астам. Оның 13 мыңы дертті жеңіп шықса, тағы 160-қа жуық адам көз жұмды. Елді жайлаған індетті ауыздықтау басты міндет. Үкімет басшысының тапсырмасымен елімізде бірқатар әскери госпиталь инфекциялық аурухана ретінде қолданысқа берілді. Бірі Талдықорған әскери гарнизонының госпиталі. Мұнда бүгінге дейін 100-ден аса адам емделіп шыққан. Әлде ем-домын алып жатқандар да бар. Індеттің барына халықтың көпшілігі сенбейді. Солардың бірі ерлі зайыпты Сейтқажы Тоқпаев пен Рая Жұмаділова болған. Бірақ абайсызда COVID-19 вирусына шалдығып, ауруханаға түсіпті. Енді көзіміз жетті дейді. Бастапқыда жөтел қысып, дене қызуы көтерілген, қазір жағдайлары қалыпты. Бірнеше тәуліктен кейін үйлеріне қайтады. Қатерлі дертке қарсы күрескен әскери госпиталь мамандарына шексіз риза. Ол бар нәрсе. Мына басқа мемлекеттерде бар ғой, миллиондап шығып отыр. А бізді ондайға жіберген жоқ. Енді осы осымен қайталанбайды. Тек қана бәріміз жазылып кетсік деп ойлаймын. Вирус деген қаптап жатыр, қазір қайтадан көбейіп кележатырмын керісінше. Сондықтан сақтаныңыздар, үйден шықпаңыздар көп. Қазір госпитальде 60-қа жуық ақ халатты індетті ауыздықтауға барын салып жатыр. Адам өмірін арашалап қалуға күрескен, олардың дені карантин басталғалы үй бетін көрінмегендер. Қалтқысыз қызметте жүрген олардың қазір бір ғана тілегі бар: жаһанды жайлаған індеттің алдын алу.
келеді. Егер де уақытында көңіл бөліп қарамасақ, оның жаңағы жедел тыныш жетіспеушілігін алып келуі мүмкін. Көптеген ағзалардың жетіспеушілігіне тез арада алып келеді. Жаңағы микро-макро тонттардың пайда болуынан адамда науқастарда тез асқыну болады. Сол кезде уақытында көмек көрсетілмегенің кесірінен мүмкін жаңағы көп асқынулар болады. Адамды жоғалтып алуы мүмкін. Инфекциялық бөлімде арнайы бейне бақылау жүргізіледі. Емдеу мекемесіндегі талаптарды сақтау үшін жағдайда кезекші бақылап отырады. Мамандардың айтуынша қазір науқастар саны азайыпты. 18 адам ғана ем қабылдап жатыр. Рахат Рахымжанов, Қуаныш Қанатұлы, Жетісу арнасы. Жетісу телеарнасы алғаш хабар тарата бастаған күннен бері қызмет етіп жүрген ардагер журналистердің бірі Роза Дүйсебаева. Жетісудың розасы, арнау жұмы Роза Нұрбек қызын осылай атап кеткен. Жетісу алғаш құрылған күннен еңбек етіп келеді. Бүгінде ардагер журналистке айналды. Тынымсыз телетіршілікте қолынан микрофонын, қалам-қағазын тастамады. Талдықорған қаласында биылғы жылы құрылыс жақсы қарқын алуда. Болмысы пысық, кезгелген адаммен тезіл табысады. Осы қасиеті тілшілік жолға әкелді. Өзі туған айдында Алакөл аймағының тіршілік тынысын қалт жібермеді. Тырнақалды туындылары аудандық газетте шығып тұрды. Қазақстан пионерінің тұрақты тілшісі болдым штаттан тыс. Содан кейін мектептің өмірі, жаңағы қоғамдық жұмыстар тұрды. Жалпы ең алғаш сол жағы орта мектептің Қабырға газетінің редакторы болдым. Жалпы мен өзі Шопанның қызымын. Малшы отбасынан кішкентай кезімде атқа мініп алатынмында шопандар енді жайлауда жүрген кейін мал бағасың ғой. Сол кезде кішкентай ғана шағын радиом болғанындай. Мынау радио жүргізушілерінің жүргізген дауыстары мен өзіне тартты ма. Содан бастап мен газет пен жаңа радио телевидениеге деген менде қызығушылық басым болды. Роза Дүйсебайқызы талай журналистика тарланын түлеткен Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің түлегі. Алғаш еңбек жолын Талдықорған облыстық телерадио комитетінен бастады. Кейін Жетісу телеарнасы құрылып, қызметке қабылданды. Жаңалықтар бөлімінде жүріп шыңдалды. Қатардағы тілшіден бөлім басшысына дейін көтерілді. Өзекті мәселе көзқарас. Ой түбінде Жетісу тынысы шипагер хабарларын әзірледі. Бір сүлі қаншама рет қолданылады деген сұрақ мазалайтыны орын. Жаныма жақын қазір шипагер хабар деп айтуыма болады. Өйткені 10 шақты жыл жұмыс дегеннен кейін әлі күнге дейін енді жасыратыны жоқ. Әріптестерімнің көбі денсаулыққа қатысты бір мәселе болса, бәрі маған кеп кеңес сұрауға тырысады. Өйткені осы салада көп жұмыс дегеннен кейін өзің де дәрігер сияқты сезімде болады екенсің. Өйткені әр жаңағы аурудың, әр дәрігерлердің берген кеңесінің бәрін құлақ асып сонымен жақын жұмыс дегеннен кейін сол тақырып маған көбірек жақын болды. Қоғамдық қабылдау хабарының да тізгінін ұстады. Облыстағы ғана емес, алыс жақын шетелдердегі жаңалықтардың жаршысы болды. Жалпы Роза Дүйсебаева 34 жыл осы журналистика соқпағымен жүріп келеді. Ақпарат саласындағы еңбегі елеусіз қалмады. 2010 жылы республикалық Нұрсұңқар байқауының лауреаты атанды. 2013 жылы Қазақстан журналистер одағының дипломымен, 2016 жылы Алматы облысы әкімінің құрмет грамотасымен наградталды. Былтыр телеарна мерейтойында ақпарат саласының үздігі және қазақ журналистикасының қайраткері төсбелгілерін иеленді. Ірі есте қалады деп айтатын болсақ, міне былтырғы жыл, былтырғы журналистер мерекесі мен үшін үлкен бір табысты жыл болды деп айтуға болады. Өйткені 34 жылғы еңбегі мақталып, мені өзіміздің басшымыз Бейсен Құранбектің қолынан республикалық дәрежеде ақпарат саласының ардагері, ақпарат саласының үздігі деген төс белгісін алдым. Жетісудың жанашыры, көпшілік Дүйсебайқызының журналистикадағы кәсіби шеберлігінен бөлек адами қасиеттерін ерекше бағалайды. Қатарлас әріптестері кең пейілділігін, кез келгенді алыс жақын деп бөлмей, қолын созуға даяр тұратын асыл қасиеттеріне тәнті. Жап-жас боп келген кезде ол белді бір журналист боп істеп жүрген. Сол кезден бастап оның сол бір керемет қасиеттер болды. Әр адамға көмек жасау.
ол адамның мысалы, бір Алланың берген қасиеті, әргіммен тіл тапсып, әргіммен дос, туыс, ағайым болып кетеді. Сол розадан үйренген қасиеттерім менің өзіме өмірде көмектесіп жүрді. Сондай. Біздің мысалы қатарымызда розаның даусындай даус жоқ. Розаның даусы нағыз радио, телевидениеге өте керемет келетін дауыс. Сол ең мен алғашқы келгенінің алдында ол кәдімгідей бүкіл 15 мемлекеттің сол кездегі Кеңес одағының 15 мемлекетінің ішінде байқаудан жүлделі орын алып, оны Мәскеуге шақырған жаңағындай дауысы бойынша. Сонымен қоса Жетісу арнасына келген жас буын өкілдеріне де ардагер тілші өзінің ақыл кеңестерін аямайды, бағыт-бағдар беріп, ұстазына айналады. Қанатын қатайтқандардың бірі 24 хабар арнасының тілшісі Баян Асхатқызы өсіп өніп кетсе де, бақ өкілдерінің мерекесіне орай тәлімгерін арнайы құттықтап келген. Қазір енді бүгінгі таңда менің журналист болып қалыптасуыма үлкен үлесін қосқан осы кісілер. Мен Жетісу телеарнасына жұмысқа келген кезде, ол 2003 жыл болатын. Сол кезден бері мен Роза апайды танимын. Маған өте қатты көмектесетін, дым білмей келген қыз болдым ғой, енді кішкентай ғана, сол кезде ешқашан ұрыспайтын, мейірімділігімен өзі көмектесе отырып, өзі біздің жазған мәтіндерімізді оқып, тексеріп, бүйтіп бұрмалап, ақырын ғана келтіретін. Адам ретінде өте адамгершілігі мол кісі. Тек қана журналист ретінде емес, басқа тараптардан алғанда да Роза апайды ең жақсы адамдардың бір ретінде танимын мен. Өз ісінің шебері, отбасында да аяулы жар, ардақты ана, жолдасымен екі бала сүйіп отыр. Ана салған сара жолды қызы да жалғамақ екен. Бүгінде ол Венгрия мемлекетінде журналистика факультетінің студенті. Амина Құдайберген, Мади Байбосынов, Жетісу арнасы. Бақ қызметкерлері күнін журналистер қауымымен қатар баспасөз хатшыларда атап өтеді. Билік пен бұқараға алтын көпір орнатып, халықтың қажеттілігін жеткізуде бұл мамандардың алар орны айрықша. Бүгінде Алматы облысында 20-ға жуық аудан қала әкімдерінің баспасөз хатшысы қызмет етеді. Нұрған Атылу, Талдықорған қала әкімінің баспасөз хатшысы әрі кеңесшісі. Бұл жұмысқа орналасқанына көп уақыт болған жоқ. Ол бұқаралық ақпарат қызметкерлерімен жиі байланыс орнатып, әлеуметтік желі арқылы халықпен де тығыз жұмыс жасайды. Белсенділігінің арқасында бүгінде ол танымал. Я публично объявил свой WhatsApp номер, то есть жителей. Ең алғашқы жұмысқа келгенде-ақ түйгенім ол халықпен кері байланыс орнату, қала тұрғындарын толғандырған мәселелер, жеке бас жағдайлары болсын, барлығына дұрыс ақпарат берілу қажет. Сол үшін қызметке келгенде әлеуметтік желіде WhatsApp нөмірімді жарияладым. Алғашқы екі күннің ішінде 600-ден аса хабарламаға жауап бердім. Осылай кішігірім ғана рекорд орнаттым, әрі олармен жиі байланысқа шығып отырамын. Шынымен де қала әкімінің баспасөз хатшысы әлеуметтік желіде белсенді. Жекеге түскен хабарламаны қалт жібермейді. Сондай-ақ қоғамдық сайттардағы жазбаларға да жауап табады. Осы арқылы жергілікті тұрғындардың мәселесін шешеді. Ақпарат құралдарымен тұрақты байланысқа шығып, өзекті ақпаратпен қамтамасыз етеді. Журналистер қауымы баспасөз қызметкерлерімен тығыз етене байланыста жұмыс істейді. Олардан талап етілетін жылдамдық әрі нақтылық бұл тұрғыда Нұр Қанатұлы өз ісінің кәсіби білікті маманы деп айталамын. Өйткені Талдықорғанға қатысты туындаған кез келген мәселеге жылдам ақпарат беріп отырады. Бұл өз кезегінде телеарна тілшілері үшін өте маңызды. Өйткені біз халыққа бүгін туындаған проблеманы тез жеткізуге тырысамыз. Мен Нұрқанатұлының бойындағы осы жұмысына деген жауапкершілікті ерекше атап өткім келеді. Проблема поступает, мы ее начинаем решать. Бізге проблемалық мәселелер көптеп түседі. Біз оның жолдарын қарастырып, шешу жолдарын табамыз. Бәрі заңды түрде. Кім кінәлі, не жағдай, қандай мерзімде екенін. Проблемалық жағдайлардың шешімі 2-3 күнде қарастырылады. Бұл жұмыстардың бәрі арнайы мониторингтің арқасында қарастырылады. Проблемалық мәселелердің шешімі табылған соң, біз сурет, видео, текстін саламыз. Нұрған Атылу бұған дейін банк саласына қызмет еткен, 20 жыл коммерциялық бөлімде еңбек етіпті. Айтуынша, күніне орта есеппен 150-ге жуық хат, бірнеше қоңырау келіп түседі. Ол бүгінде билік пен бұқара арасына алтын көпір орнатып жүр. Елдана Серікбайқызы, Еламан Райымбек, Қайрат Қастырған, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Қымбатты көрермен, келесі эфирде жолыққанша амандық болсын.